шыны Жетіарал жері деген өзі ерекше. Жетіаралдан көп мықты азаматтар шыққан, және Жетіаралда өте мықты діни молдалар болған. Өздеріңіз байқаушыңыз әлеуметтік желіде осы міне 10-15 күн көлемінде біраз молдаларды түгендеп жатырмыз. Өйткені осы осыдан 10 жыл бұрын ойымда жүрген болатын. Құранда аят бар екен. Астағфируллах. Раббана ғфир лана ва лихуанина аллазина сабақуна бил иман ва ла тажғал фи қулубина ғилла лиллазина аману раббана иннака рауфур рахим деген аят бар. Оның мағынасы, я Раббым Алла, Раббымыз деген сөз ғой. Бізді кешіре көр, бізден бұрынғы иманға келгендерді кешіре көр. Және біздің жүрегімізде оларға деген бір кек, жамандық ойымызға, жүрегімізге сала көрме. Раббымыз шындығында сен жұмсақсың, мейірімсің деген аят бар екен. Сонда осы аятты тәпсірлеген ғалымдар, түсіндірген ғалымдар айтады екен, Алла Тағала мақтаған қауым дейді екен. Бұрынғы өзінің озғандарын, ата-аналарына дұға жасаған қауымды Алла мақтаған екен. Сол үшін қазақ айтады, өлі риза болмай тірі байымайды деген сөз мағынасы сол. Өлгендерге дұға жасау біздің міндетіміз екен. Міне сіздер де класстастарыңызды еске алып қаншама тізім кеше хатын дайындадық. Қазір Ермекаға оқып шығады Алла қаласа. Сол кісілермен туыс болған кісілерді оқып шыққай отыр. Ниеттеріңіз қабыл етсін иншалла. Сол 38 молда төгендеді қазірдің өзінде. Сонда айтайын, соның ішінде қаншама молда Жетіаралдан шыққан. Сұсай молда деп жатыр, Ахмет молда деген Сейітбай қажының ұрпағы, Орайбек молда деп көп қайсысын айтады. Сейд Ахмет ағамыз, Қажыкен атамыз қайсысын айтсаң да, бәрі сондай ынтымақты болған, бір-біріне жанашыр болған, тілектес болған, және дін таратқан адамдар екен. Сондай бір Алла Тағала ол кісілерге разы болсын. Сондықтан мына сондай қасиетті топырақтан шығып отырсыздар, және осы топырақтан шыққанның белгісі міне сіздерде көрініп тұр. Бәрінің келіп отырғандарыңыз алыстан жақыннан. Ауылда да келін алғандар бас қосып жатыр дейді. Алла Тағала сіздерге разы болсын. Елге де барып бас қосып жүруіңіз нәсіп етсін. Алла Тағала осы бала-шағаңыздың қызығын көріңіздер. Ел іргесі тыныш болсын. Қажылық айында хатын сүргей жатсыздар. Хатым Құранды өзім де дайындасам, іштеріңізде отырған Семей қаласынан келген Сәният апайымыз сол кісіде медресеге тапсырып 3 күнде дайындап, ол кісіде хатым дайындап келіп отыр класстастарыңызға, марқұмдарға. Алла қабыл етсін. Иншалла сіздер өздеріңіз осылай бір жүргендей, Алла Тағала пайғамбарымыз бір күні мешітте отырғанда айтқан екен, бір сахаба қарап, я Алланың елшісі, мен сізбен бірге болуға дұға жасаңызшы деген екен. Сонда пайғамбарымыз айтқан екен, бүйтіп айтқан екен, мен сізбен бірге болғым келеді деген екен. Пайғамбарымыз айтты, әл-мару мағамана хаб деген екен. Адам кімді жақсы көрсе сонымен бірге болады деген екен. Сонда сахабалар, Медине халқы 2 ай бойы қуанған екен осыған. Әлі күнге дейін қуанамыз ғой. Өйткені кімді жақсы көрсең сонымен бірге болсын. Сол сияқты сіздер де достарыңызбен жақсы көргеннен Құран оқып жатсыздар. Бәріңіз бірге жәннатта болуыңызды, жаннатта болуларыңызды нәсіп етсін Алла Тағала. Хатым сауаптан болсын.